Бұқара мен биліктің арасында алтын көпір болған журналистердің қоғамдағы орны қандай? Игі істердің жаршысына айналған бақ өкілдерінің бүгінгі міндеттері айқындалған ба? Осы және өзге де мәселелер халықаралық қазақ тілі қоғамының облыстық филиалы мен қазақылықтың атамекені қоғамдық қора өткізген жиында кеңінен талқыланды. Басқосуда бақ өкілдерінің бүгінгі беделі ұстанымы қозғарысы сөз болып, әлеуметтік желіде ұтымды ой айтуға ұмтылған блогерлердің жұмысынан заңдастыру жайлы қозғалды. Себебі бүгінде журналистің қаламын иеленген блогерлердің қоғамдық мәселелерге теріс пікір қалдыруы да қалыпты жағдайға айналып барады. Көбіне олар тіл тазалығын сақтай бермейді. Яғни ауызекі сөзге құмар жастардың көркем дүниені оқымайтыны алаңдарлық мәселе, дейді жиынға қатысушылар. Ал ақпарат өкілдерінен белгілі бір оқиғаны баяндап қана қоймай, жазған жаңалығының өміршең болуы Луна елге жылдам таралуына мән беріп, талап етілсе игі. Бұқаралық ақпарат құралдарының осы жолғы тақырыбы, қазіргі міндеттері, қоғамның барлық саласына айналыспайтын жері жоқ қой, сіздермен біздердің. Сондықтан соны республика деңгейінде, облыстық деңгейінде қандай, соны бәрі өз әріптестеріміз шақырып, Шығысаттан да, жаңағы қоғамдық қордан да шақырып, осын талқылау мақсатымыз. Осында интернет сайттар ашылғалы бері, блогтар ашылғалы бері, осы журналистердің қорасына кіріп кеткен азаматтар, өзін журналистмін деп таныстырып жүрген, болмаса журналистің қаламын ұстағандай болып жүрген, журналистің міндетін атқардым деп жүрген қоғамымызға бір жаңа толқын кірді. Арнайы білімі жоқ блогерлердің, блогер журналист емес. Жалпы сол мен өзімнің ұсынысым, блогты да журналист ашу керек. Олар дайын блогерлер.